Excel Grade 7, page 14. 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 14-ші бетін өтетін боламыз. Exercise 1. Read the dictionary definition. What do you think someone can do to stop becoming a couch potato? Listen and read to find out. Бірінші жаттығу. Түсіндірме сөздікті оқы. Couch potato. Ол не? Someone who watches a lot of television and doesn't get enough exercise. Couch potato дегеніміз телевизор көп қарайтын және аз қозғалатын адамды айтамыз. Яғни қазақ тіліне біз оны тікелей аудара алмаймыз, бірақ жалқау деп аударсақ болады. Are you a couch potato деген мәтін берілген. Сіздерде қазір соны оқитын боламыз. Сен жалқаусың ба? Do you watch TV or play video games during your free time? Бос уақытыңда теледидар көресің бе? Немесе видео ойын ойнайсың ба? Do you eat junk food and drink soft drinks when you watch TV? Теледидар көргенде зиянды тамақ жеп, тәтті сусын ішесің бе? Change your couch potato habits and become a healthy teen. Жалқаудың әдетін өзгертіп, сау жасөспірімге айнал. Exercise is wise. It helps you look good and feel happy. Жаттығу бұл даналық. Ол сені сымбатты көрсетіп, бақытты сезіндіреді. When you have some free time, go cycling or play basketball with your friends. Бос уақытың болғанда велосипед теп, немесе достарыңмен баскетбол ойна. It is lots of fun and you get plenty of exercise too. Бұл өте қызықты, әрі көп қозғалыс болады. Your favorite series is on and you feel hungry. Сүйікті сериалың қосылып, қарның ашты делік. Instead of biscuits and sugary soft drinks, get a bowl of fruit with a glass of juice. Печенье мен тәтті сусынның орнына бір тостаған жеміспен бір стақан шырын ал. They are delicious and don't contain fat. Олар дәмді әрі майсыз. They are tasty too. Шын мәнінде олар тәтті. When you don't feel like going out, turn on the radio, find your favorite tune and start dancing. It's fun. Сыртқа шыққың келмесе, радионы қосып, сүйікті әуеніңді тапта биле. Бұл қызықты. Exercise 2. Екінші жаттығу. Read the text again and complete the sentences. Мәтінді қайтадан оқып шық және сөйлемдерді толықтыр. 1. Change your couch potato habits and become a healthy teen болады. 2. Exercising helps you look good and feel happy. Біз мына жерде көп нүктенің орнына сөздерді мәтіннен алып жатырмыз. 3. In your free time, go cycling or play basketball. 4. While you are watching TV, don't eat biscuits or drink soft drinks. 5. Instead, you can have a bowl of fruit. 6. While at home, you can turn on the radio and start dancing. Exercise 3. Үшінші жаттығу. How can someone avoid being a couch potato? Use your answers in exercise 2 to tell your partner or the class. Жалқау болудан қалай арылуға болады? Екінші жаттығудағы жауаптарыңды қолдана отырып, сыныпқа айтып бер. Былай жазсаңыздар болады. I think to avoid being a couch potato, we need to change our habits. For instance, while watching TV, don't eat junk food. It is important to do exercise. It can take only 10 minutes a day. It's fun to go cycling or playing basketball with friends. In my opinion, sleeping plays a big role in avoiding being a couch potato. We should sleep early and get up early. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Find more information online about how teenagers can stay healthy. Present your information to the class. Жасөспірімдер қалай денсаулықтарын сақтап қала алады? Сол туралы интернеттен көбірек ақпарат тап. Оны сыныпқа айтып бер. Тақырыбын денсаулықты қалай сақтауға болады деп қой. Жаттығу, тамақ пен сусын, хоббилер туралы ойлан дейді. Дәл осы тапсырмада берілгендей етіп, сол үлгі бойынша жазатын боламыз қазір.
Today, I'll tell you about how teenagers can stay healthy. Exercise is very important. Teenagers should be active every day. For example, we can go jogging, cycling, or play sports like basketball, football, or volleyball. Exercise makes us strong, fit, and happy. Food and drink. We need to eat healthy food. Instead of junk food, chips, and soft drinks, we should eat fruit, vegetables, and whole grains. Drinking water or natural juice is better than drinking cola. Healthy food gives us energy and helps us concentrate at school. Hobbies. Our hobbies are also important for health. Instead of watching TV all day, we can try dancing, drawing, reading, or playing music. Hobbies help us relax, reduce stress, and make life more interesting. Осы ақпараттың аудармасы төменде описание бөлімінде болады. Келесі бетке өтеміз. Page 15, 15 бет. Exercise 1. Read the study skills box, then read the email. Бірінші жаттығу. Study skills. Бағанын оқы, одан кейін хатты оқы. Complete the gaps with the topic sentences. One topic sentence is extra. Topic sentences. Тақырыптық сөйлемдер деп аударылады. Start the main body paragraphs with the topic sentence. Негізгі бөлімнің абзацтарын тақырыптық сөйлемнен бастаңыз. A topic sentence is the summary of the paragraph and introduces the main idea of it. Тақырыптық сөйлем бұл абзацтың қысқаша мазмұны және оның негізгі ойын таныстырады. Topic sentences help you organize your writing and also help the reader follow it. Тақырыптық сөйлемдер жазуыңызды жүйелеуге көмектеседі, сондай-ақ оқырманға оны жеңіл түсінуге жағдай жасайды. Енді хатты оқимыз. Хатты оқи отыра мына жерде сіздерге тапсырма берілген. 1 мен 2 деп тұр ғой хатта. Сол сандарға A, B, C ретінде қойылған тақырыптық сөйлемдерді қоямыз. Біреуі артық дейді. Себебі мына жерде 3 болып тұр ғой тақырыптық сөйлемдер. Ал біз 2-ін таңдауымыз керек қазір мағынасына қарай. Хатты оқимыз. Hi Jules, how are things? I'm writing to tell you about what I do in my free time. Сәлем, қалың қалай? Саған бос уақытымда немен айналысатыным туралы айтайын деп жазып отырмын. Қазір мына біріншісін оқып көрейік, одан кейін сіздер өздеріңіз тауып көріңіздер, тақырыптық сөйлемдерді. Мысалы қараңыздар, A'да I love photography for lots of reasons дейді. Мен суретке түсіруді көптеген себептер үшін жақсы көремін дейді. Біріншісінің тақырыбы A'дағы тақырып. B. My favorite hobby is photography. Менің сүйікті хоббиім ол фотоға түсіру. C. I don't have a lot of free time. Менде көп бос уақытым жоқ дейді. Енді қазір хаттағы бірді оқимыз. At the weekend, I love to go into the countryside and take photos of all the animals. Демалыс күндері қаланың сыртына шығып, барлық жануарларды фотоға түсірген ұнайды. It's an easy hobby to do because all you need is a good camera. Бұл хобби өте оңай, өйткені саған тек жақсы камера ғана қажет болады. Some of them are expensive, but others are a lot cheaper. Камералардың кейбірі қымбат, бірақ қалғандары әлдеқайда арзан. Бұл жерде осы абзацта қандай тақырып қоюға болады деп ойлайсыздар? Бұнда біз B'ді қоямыз. My favorite hobby is photography деген. Менің сүйікті хоббим бұл фотоға түсіру. Өйткені сол туралы айтқан, негізінен. 2. Екіншісін оқиық. I love it because it helps me relax. Мен фотоға түсіруді жақсы көрем, себебі ол маған демалуға көмектеседі. It's so quiet in the fields and woods. Тоғай мен ағаштар арасында сондай тыныш. I really enjoy spending time in the fresh air too. Сонымен қатар маған таза ауада уақыт өткізген ұнайды. What about you? Сенше, what do you do in your free time? Бос уақытыңда немен айналысқанды ұнатасың? Write back soon. Әсел. Кері жаз. Әсел. Exercise 2. Rewrite the sentences using the linkers in brackets. Екінші жаттығу. Жақшаның ішіндегі байланыстырушы сөздерді пайдаланып, сөйлемдерді қайта жазып шық.
Екіншісінен бастаймыз. Сіздерде мында жақшаның ішінде байланыстырушы сөздер бар. Бірақ, дегенмен, сондай-ақ деген сияқты сөздер. Қазір сол жаттығуды орындаймыз. 2. Collecting seashells is cheap. It's easy to do as well болады. As well бізде сөздің соңында тұрады. Теңіз қабыршақтарын жинау арзан. Және ол өте оңай. Негізі орысшаға as well сөзі также деп аударылады. 3. Playing video games is fun. However, playing too much isn't good for us. Видео ойындар ойнау қызықты. Алайда оны көп ойнау бізге жақсы емес. However, бізде playingнің алдында тұрады, көріп тұрғандарыңыздай. 4. Paintballing is great exercise, though it can hurt. Paintball ойнау жарақаттауы мүмкін болса да керемет жаттығу. 5. Rock climbing is difficult. It's tiring too. Too сөзі бізде сөздің соңына қойылады. Тауға өрмелеу қиын және шаршатады. Әрі шаршатады деп те аударсақ болады. Exercise 3. Think of your favorite hobby and answer the questions. Үшінші жаттығу. Өзіңнің сүйікті хоббиің туралы ойла және сұрақтарға жауап бер. 1. What is the name of your hobby? Хоббиіңнің аты. 2. How, where do you do it? Оны қалай және қайда жасайсың? 3. What do you need to do it? Оны жасау үшін саған не керек? 4. How do you feel when you do it? Оны жасаған кезде өзіңді қалай сезінесің? Сіздерге мысал ретінде кітап оқуды алдым хоббиге. Егер сізге кітап оқу ұнамайтын болса, мысалы көбіне ұлдарға футбол ойнау ұнауы мүмкін. Сондықтан да кітап оқу мен футбол ойнауды алдым. Егер сіздің сүйікті хоббиіңіз кітап оқу болса, онда қазір мына экранға шығатын мен оқитын эссені алып барасыздар. Егер сіздің сүйікті хоббиіңіз ол футбол ойнау болса, онда описание бөлімінде футбол туралы жаздым. Соны жазып алып барасыздар. Қазір біз кітап оқу туралы айтамыз. My favorite hobby is reading books. I need a book, a quiet place, and sometimes a notebook to write down interesting ideas. I usually read at home, in my room, or at the library. Sometimes I also read outside in the park. I feel relaxed, happy, and inspired. Reading helps me forget about problems and discover new worlds. Осы мәтіннің аудармасын және сонымен қатар футбол ойнау хоббиі туралы описание бөлімінде 3-ші жаттығу деген жерде жазып кеттім. Exercise 4. Write an email to your English pen friend describing your hobby. 4-ші жаттығу. Өзіңнің ағылшын досыңа хоббиің туралы айтып бер. Use your answers to exercise 3 and the plan. 3-ші жаттығуда жаңа сіздер қандайын таңдадыңыз? Егер кітап оқуды таңдаған болсаңыздар, осыны жазасыздар. Егер футбол ойнауды таңдаған болсаңыздар, онда описание бөліміне жазып кеттім ол туралы. Толығырақ сол жақтан қарап алсаңыздар болады. Қазір біз кітап оқу хоббиіне байланысты хат жазатын боламыз. Dear Arужан, how are you? I want to tell you about my favorite hobby. My hobby is reading books. I read every evening at home and sometimes in the library. I enjoy different kinds of books, but my favorites are adventure and fantasy stories. Reading helps me relax and also learn new things. It makes me feel happy and inspired. What about you? Do you like reading too? Best wishes, your name. Your name деген жерге өзіңіздің атыңызды жазасыз. Жанар ма, берік па, серік па, соны жазып қойсыз өз атыңызды. Мінеки оқушылар, сіздермен Excel кітабының 14-15 бетін аяқтадық. Назарларыңызға көп рахмет. Видео ұнаған болса, міндетті түрде комментарийде қалдырыңыздар және достарыңызбен бөлісіп қоюды ұмытпаңыздар. Goodbye.